Елімізде ұлттық бірыңғай тестілеу бұрынғыдай 10 күн ішінде ғана емес, енді 3 ай бойы электрондық форматта өткізілетін болады. Бұл туралы бүгін білім министрлігінің өкілдері мәлімдеді. Ұлттық бірыңғай тестілеуді өткізу процесін цифрландыру аясында енді оқуға түсуші қай жерде, қай уақытта тест тапсыратын өзі таңдайды. Бұл мемлекеттік білім грантын тағайындау конкурсына қатысу үшін тестілеу 15 сәуірде басталып, 30 маусымға дейін жалғасады. Алғаш рет электрондық форматта өтетін тестілеуге өтінішті ұлттық тестілеу орталығының арнайы сайт арқылы беруге болады, тіркеу онлайн жүргізіледі, ешқандай құжат пен фотосуреттер талап етілмейді. Егер бұрын талапкерлерге тестілеу кезінде кітапшаның қағаз нұсқасы мен жауап парағы берілетін болса, енді үміткерлер тестілеуді компьютер арқылы тапсырады. Айта кетейік, биыл тестілеу мақсатында 51 пункт қызмет көрсетіп, 120 000 түлек сынақтан өтпек. Карантин жағдайында барлық санитарлық талаптар ескерілмек.